Қайсысы, қайсысы, қайсысы? Мынау сиш. Фиолетовый, аша ғой. Ой. Қанша? 5000. Е, алып қой, стаканыңды алып таста. Енді, Нұрасыл, қайсысы? Ой, 2000 теңге. 2000 теңге, молодец. Екі стакан қалды. Кім, кім, кім? Аделя, қайсысы? Мынау, мынау, мынау. Жоқ, Нұрасыл, Аделя таңдайды. Давай, аш. Ей, бар ғой ішінде. Қанша, қанша, қанша? Молодец, аш. Аделя ақшаға байыды. Қанша болды, кәне, есептеші. 1000, 3000, 4000, иә. 4500, 4500. Бір стаканнан 4500 шықты и еще 5000. Нұрасыл, енді сен кезең. Мына бір стакан қалды. Давай, давай, қанша болды? Ю! Так, нешеде неше? 2000 да Нұрасылда, 2000. Аделяда қанша? Менде 9500 теңге. 9500.